Шетелден көлік тасымалдайтын кәсіпкерлер мен делдалдардан маза қашты. Инвестиция және даму министрлігі өзге елдерден көлік әкелу құқығын тек ресми дилерлерге қалдырмақ ниетін білдірді. Бұл дегеніңіз Ресей мен Беларусь секілді жақын шетелден күнде автомобиль әкеліп жүрген азаматтардың жолына тосқауыл қойылады деген сөз. Жазира Бегалы тарқатады. Жуырда Қазақстан мен Ресей Беларусиядан ағылып келіп жатқан көліктердің тасымалына тыйым салу мүмкін. Бұл іспен тек салық төлейтін ресми дилерлер ғана айналыспақ. Оларға қазір арнайы лицензиялар беру мәселесі үкіметте қарастырылып жатыр екен. Бұл туралы инвестиция және даму министрлігінің басқарма жетекшісі Серік Рахымов ақпараттық порталдарға хабарлады. Алайда кейін сұхбат беруге қол танытпады. Ал бұл жаңашылдық жеке кәсіпкерлер мен делдалдардың төбесінен жай түсіргендей болды. Біз түсінеміз, қазір жаппай ескі көліктер тасымалданып жатыр. Қазақстандағы ережелерге сай емес. Ал жеке тұлғаларға келсек, оларға да солай болады. Себебі біз ескі көліктер тасымалдауды шектейміз. Қазір бұл сауалдар талқыланып жатыр. Отандық автонарықтың 25%-ын еншілеген кәсіпкерлерде маза жоқ. Олардың айтуынша жобада шекарадан лицензиясыз әкелінген көлікті Қазақстанда сату мен тіркеуге де шектеу қарастырылуы мүмкін. Қазір автодүкен қожайындары тауарларын өткізу үшін жанталасуда. Если пойдет по этому самому неблагополучному... Егер жағдай жағымсыз сценарий бойынша жалғасатын болса, бәрімізге қалған көліктерді сатып, басқа саладан кәсіп іздеуден басқа амал жоқ. Осы бизнестен қаншама компанияның, қаншама адамның күн көріп жатқаны жайлы ресми дерек жоқ. Әлгі талаптар қабылданғаннан кейін түйткілдер туындайды. Көптеген адам жұмыссыз қалады. Бұл нарық талабына қайшы амал. Кәсіпкерлер шетелден көлік тасымалдауға шектеу қою бәсекелестікті түп тамырымен жояды деген пікірде. Яғни алпауыт компанияның өкілдері ғана нарықта үстемдігін жүргізеді дейді. Бұдан автокөліктер бағасының шарықтамасына кепілдік жоқ. Әркімнің өзінің құқығы бар. Неге? Мысалы, біреулердің ғана мүддесін қорғау керек. Ондай болса, бәріне бірақ запрет берсін. Ондай жібермейтін болса. Тек қана белгілі бір топтың ғана мүддесін қорғап тұруы бұлар. Мен оған негізі түбегейлі қарсымын. Мен бұған түбегейлі қарсымын негізі. Өйткені қазір осы Алматының автосалондарынан, Қазақстанның автосалондарынан қазіргі тиімді бағамен барлығының қалтасы көтермейді машина алуға. Бұл жақта ең бірінші қымбат. Ал Россиядан құлып берілген ол бізге қарапайым халыққа тиімді. Ол жақта ең бірінші арзан машина. Бейресми деректерге сүйенсек, биыл елімізге қаңтар мен ақпанда 80 мыңға жоқ шетелден көлік тасымалданыпты. 50-60 мың темір тұлпарды кәсіпкерлер мен жеке тұлғалар шекарадан алып өткен. Ресей рублінің құнсыздануы мен ішкі нарыққа шетелдік көліктердің көптеп келуі кейбір автодилерлердің саудасын тұралатқан анық. Қазір көлік бағасы 30%-ға арзандады. Министрлікте әзірленіп жатқан жобада жеке кәсіпкерлер мен тұрғындардың мүддесі ескеріле ме, әлде нарықта алпауыт компания ғана қала ма? Ол жағы белгісіз. Жазира Бегалы, Алмас Нурдос, 7 News, Алматыдан.